Осы желтоқсан айынан бастап, Астана мен Өскеменнен Ресейдің Новосібір қаласына әуе рейсі қайта ұша бастауы мүмкін. Әуе қатынасын қалпына келтіру мәселесі Қазақстанның Ресейдегі елшісі Дәурен Абаевтың Новосібір облысына жұмыс сапары кезінде талқыланды. Сонымен қатар тараптар мәдени-гуманитарлық, білім беру және экономика салаларында екі жақты ынтымақтастықты тереңдету мәселелерін пысықтады. Новосібір халық саны бойынша Мәскеу мен Санкт-Петербургтен кейінгі Ресейдің үшінші үлкен қаласы. Жолдардың қиылысында орналасқан мегаполис Батыс Сібірдің еңірі көлік торабы. Сауда-экономикалық ынтымақтастық және Ресей арқылы Қазақстанға дейін көлік дәлізін қалыптастыру Новосібірдегі екі жақты кездесулерде назардан тыс қалған жоқ. Қазақстан облыстары мен Новосібір арасындағы тауар айналымы былтыр 20%-ға өсіп, 1 миллиард доллардан асты. Биылғы жылдың соңғы 9 айында алыс-беріс тағы 17,5%-ға артқан. Ал Қазақстаннан экспорт 57%-ға өсті. Екі жақты қарым-қатынастар көп талқыладық. Оның маңыздысы бұл транспорт-логистика, промышленность, туризм саласындағы қарым-қатынасты ұлғайту, кеңейту аясында сөйлестік. Одан басқа, сіз білесіз, Новосібірде біздің Қазақстаннан 5000-ға жуық студент оқиды. Осы салада да біз бүкіл жағдайларын қарадық. Абаев Новосібір қаласының мэрімен кездесіп, екі жақты іскерлік, мәдени-гуманитарлық байланыстарды жандандыру жайын талқылады. Осы айдан бастап, Астана мен Өскеменнен Новосібірге тұрақты жолаушылар рейсі қайта іске қосылуы мүмкін. Связи большие. Үлкен жоспарларымыз бар. Бизнесті дамытуға байланысты біз бірінші кезекте көлік бағыттарын қалпына келтіруіміз керек. Бұл өте маңызды мәселе. Біз Новосібірден Астана қатынайтын әуе рейстерін қалпына келтіреміз. Бұл тиімді бағыт. Өйткені Новосібір бүкіл Сібірмен жалғайтын авиациялық орталық. Мұндай кездесу Ресей ғылым академиясының Сібір филиалы төрағасымен де өтті. Онда тараптар Қазақстанның ұлттық ғылым академиясымен ынтымақтастықты жандандыру мәселесін талқылады. Ресми мәлімет бойынша, Новосібірде 8000-нан астам қандасымыз тұрады. Отандастарымызға қатысты Қазақстан мен Ресей арасында бірлескен гуманитарлық жобаларды жүзеге асыру барысы да ортаға салынды. Дана Нұржан, Шахзод Гамиров, Ресейден, Хабар 24.